Қазақстандық кәсіби былғары қолғап шебер Иса Ақбербаев ауыр салмақтағы боксшылар тізімінде 31-дей сатыға көтерілді. Бұған оның аргентиналық Рубен Анхель Миноға қарсы өткізген жекпе-жектегі жеңісі себеп болды. Кездесу аргентиналықтың нокаутымен аяқталды. Жеңіске жеткен қазақстандық боксшы GBC тұжырымдамасы бойынша чемпион белбеуін иеленді. BoxRec.com тәуелсіз тізімінде Иса Ақбербаев 85-ші сатыдан 55-ші сатыға табан тіреді. Спортшымыз үшін бұл кәсіби рингтегі 15-ші жекпе-жек. Қазақстандық оның барлығын жеңіспен аяқтаған, ал осымен екінші рет жеңіліске ұшырап отырған Рубен Анхель Мино барлығы 26 жекпе-жек өткізген. Жеңіл салмақты UFC чемпион Рондо Рози қарсыласы Кет Зингано мен UFC 184 турнир аясында өткізген жекпе-жекте өз атағын сәтті қорғай білді. Бұл жолы Розиге небары 14 секунд жеткілікті болды. Кездесудің алғашқы секундында қалға ұмтылған Зингано Розиді тіпті партерге түсіре білді. Алайдасқан жылдамдықпен жоғары позицияға ие болған Рондо қарсыласының шынтағын қайыра отырып, ауыртпа тәсілін қолданды. Бұл Розидің спорттық мансабындағы 11-ші және 1-ші раундтың 1-ші минуттарында қол жеткізген 7-ші, сондай-ақ ең жылдам жеңісі. Рози жекпе-жекке қатысқан үшін 130 мың, ал жеңісі үшін 65 мың доллар сыйақыны иеленді. Рафаэль Надаль Буэнос-Айресте өткен турнирдің жеңімпазы атанды. Ақтық сында испандық теннисші аргентиналық Хуан Монакомен кездесіп, 2 сетте 6-4, 6-1 есебімен жеңіске жетті. Рафаэль үшін бұл мансабындағы 65-ші және жаңа маусымдағы алғашқы жеңісі. Келесі турнирді Надаль әлемнің 3-ші ракеткасы дәрежесінде өткізеді. Лондондық Челси 2015 жылғы ағылшын премьер-лигасы кубогының иегері атанды. Уэмбли стадионында өткен ақтық сында ақсүйектілер Тоттенхэм командасымен кездесті. Бірінші таймның соңғы минутында айып добын ойнатудан кейін Челси капитаны Джон Терри есеп ашты. Екінші таймда алаң иелері өз басымдылықтарын еселей түсті. Диего Костаның соққан добын Кайл Уокер бірден қарсыластар қақпасына бағыттады. Қорытынды есеп 2-0. Челси өз тарихында лига кубогын осымен 5-ші рет иеленіп отыр. Бұл аралықта Ливерпуль мен Манчестер Сити чемпионат аясында кездесу өткізді. Премьер-лигадағы 27-ші турдың орталық матчы Мерсисайдықтар алаңында ұйымдастырылды. Жергілікті команданың ойыншысы Джордан Хендерсон допты жоғары бұрышқа соғып, 11-ші минутта есеп ашса, Манчестер Сити 25-ші минутта таразы басын теңестірді. Гол авторы Эдин Джеко. Екінші таймда бразилиялық Филиппе Коутиньоның арқасында Ливерпуль алға шықты. Оның қашықтықтан соғылған добы қарсыластарды қапыда қалдырды. Нәтижесінде Брендан Роджерстің командасы 2-1 есебімен жеңіске жетті.